ба көбісі айтады енді сіз не айтып отырсыз біз түсінбей отырмын дейді да көбінесе әйелдер айтады жастар айтады сен не ана былшылдап жүрсің дейді да анау нұрлан деген бар ата жолында мен ағылдың кереметінде сол айтады сен сіз анау сен дейді маған айтады ей дейді тауық көргенсіз дейді жаңағы сен кітап шығарған екенсің дейді сол кітаптың жүзін маған бер мен үйге отқа тамызайын деп отырмын деп енді оған не дейсің оның бар түсінігі сол ғой өйткені ол кітаптың ішінде ағылдың аманаты тұр дегенге оның құдайдың үні тұр дегенге ол түсінбейді ол олай деп отыр енді мұны тоқберген өзі ойлап шығарып отыр дейді да осындай нәрсе ғой енді осыны оған түсіндіру үшін не істеу керек енді алланың нұрына жалғау керек бәрімізде яғни ал біз аян арқылы түс арқылы мынау сол біз жүрегімізге ана білімді ал құранда айтқан сендердің жүректеріңде құпия білім бар ма деген да жандарыңда деген біз жанымызға құпия білімді жазбай алла тағаладан біз еш нәрсені оның мәнді ұғына алмаймыз сол енді сол жазудың алланың жүрекке жазудың саны 21 міне мына 21 мен ол неден тұрады ол 13 менен 8-дің қосындысынан тұрады мінекей 8-дің енді ол қалай мына біз мына 8 дегеніміз не ол жол 8 дегеніміз жол мінекей 8 жол 8 жол бар міне осы екеуінің қосынан яғни біз мына жолға түсіп 8 сезімді меңгеріп ол қазақта не дейді 8 қырлы бір сырлы дейді бірақ біз қазір көбісіміз немен сөйлейміз көбіміз мысалы бірмен екімен үшпен төртпен беспен алтымен сөйлейміз мінекей мына сандармен сөйлейміз біз біреумен бірмен ол деген жаңа бірмен сөйлейміз біреуміз екі белгімен біреуіміз екімен біреу үшмен біреу төрт біреу беспен алтымен ақылдың деңгейі осы ақылдың деңгейіне байланысты иә ақылымыз ол не дейді орысша интеллект дейді иә интеллект бұны шәкәрім атамыз айтып кеткен ер қоспақ пен сөз қоспақ деп айтып кеткен біреулердің бар дейді мына ер дейді ана ер деген сонда біздің мына жыныстық немізбен мына құйрығымыздың жаратылысымен айтып кеткен да біреудің ер дейді ана құйрығы қайқы болады дейді алды жайлы дейді ол қалай сөйлейді дейді ол мынандай мінезбен сөйлейді сөйтіп алты түрлі сөз мінезін айтып кетіпті да жазып кетіпті ол жетеуді айтпаған өйткені жетеуді айтпаған ол жетіншіні айтқан жетінші құранның үнімен жалғану сегізінші даналық мына сол сегіз туралы бұрынғы пайғамбарлардың жазбасында да бар тәуратта да бар барлық жерде де бар европада тұр ол сегіз бірақ он үш туралы мына америка нелерде он үш санды сәмелеттің күнінде орындық жоқ он үш санды үй жоқ бұл не америка бастан әбілістің басқаруында ғой олар он үштен қорқады он үш салменен сөйлеген кезде ол бүкіл әлем өзгеріске түседі он үш сан деген ол деген көп пятница тринадцатый дейді иә осы он үш сан деген ол бүкіл мына біздің ақылымыздың тұрақтауы ғой соны он үш ол он үш деген не сегіздің бестің қосындысы яғни сегіз бізде сезім бар ғой бес қуат бар ғой соны он үшпен басқарылады да міне алланың ғылымы деген сол біз он үшпен сол абай сөйлеген он үшпен шәкәрім сөйлеген он үшпен мәшһүр жүсіп сөйлеген он үшпенен сол яссауи бабамыз сол біздің кезге мына ақын жазушылар кезіндегі өткен ғұламалар төле би қазыбек би нақылдардың бәрі біз он үште тұр міне қазақта он үш қазақта тұр да осылардың бәрінде сол енді ішкі сырын ақтару керек бәрі он үшпенен сөйленгендер яғни алланың ғылымын құранды паш етіп тұр да олар бұны он үш деп теріс қарай деатын болсақ 31 енді 21-мен біз ешқашан да сөйле алмаймыз ол немен байланысты ол 21 жұлдызбен байланысты көктегі ол мен енді алла тағала осы әруақтар арқылы сөзді жеткізіп жатқанда сол 21-мен жеткізіп жатыр да енді ол неден пайда болады біз адамды кеше айтып кеттік қой сегіз белгі бар деп бесеуі түктібай сүйінбай сабыр қайназар ата белгілері арқылы өтеді мына екі шекеден жауырыннан білектен дізінде 21 ол деген уже тылсымнан енді қалған иә он үш белгі ол мына үш белгімен байланысты негізгі ол қайда арыстан бабамен үш белгі ол ғылым арыстан баба яссауи айшана үш белгі
Енді ол не деген байланысы бар? Мысалы, мына пирамиденді пирамидаға көшейік. Қызыл, айтты қо, қызыл, көк, сары үш нұрдан ғылым тұрады. Негізгі сары нұр жердің астында жасылған жұмыртқа сияқты, оның сыртында күлгін түсті қабы болады. Сол сары нұрдан жер арқылы басқарып тұр. Күнде жер арқылы шығып тұр, айда жер арқылы туылып тұр, барлығы жер арқылы басқарып тұр. Біз енді соның бәрін көктен іздеп жүрміз ғой. Ол көкте жоқ, сары нұр. Сары нұр көкте, бүкіл біздің мына жинаған қазына мүлкіміз көкте. Ал негізгі нұр, сары нұр жердің астында. Яғни ол немен неғады? Ол қызылмен байланысты. Әуелі қызыл шығады, сонан кейін сары шығады. Күн. Енді күн батқан кезде қызылға жолығады. Яғни неге ол? Қызыл деген не? Жердің нұрына жолығады қызыл. Көрдің ба? Соның ішіне сіңіп кетеді, жоғалып кетеді. Ол бұл да тұрған ғылым ғой енді. Сары мен қызылдың деп. Сосын енді ол қызыл енді біздің ұяттылығымыз жердің элементтерін меңгерумен байланысты. Міне. Ол ақ, ақты меңгерумен. Біз қаншалықты ақты жердегі ақ топырақ дейді ғой. Топырақ, ақ топырақ сипатты біз меңгереміз, соншалықты біз ұяттылығымыз күшейеді. Мінекей. Міне, ақ дегеніміз не? Ол ұждандығымыз біздің. Ұждандығымыз ақпен байланысты. Сөйтіп барып біз енді, сол енді ақтың ішінде не болады? Ақтың ішінде көк болады. Біз жаңағы қазақ халқы біз көк тәңіріне табынғанбыз дейтін себебіміз, ол кеше айтып кетті ғой, ойшылдық, үш жүрекпен байланысты деп. Сол көк арқылы біз ақты меңгереміз тез, сол көкті, көк тәңіріне табынған деген, енді ақтан аят бер деген, мына сүтті деген өте бағалаған, сүтті ешқашанда жерге төкпеген малдың, сосын ақ деген не ол білім ғой енді, Алланың беретін ақпен беріледі. Яғни Мұхаммед пайғамбар айтқан, мен де түсімде сүт ішкіз деген, бір қонжаң тостаған сүт іштім деген кезде сахабалар шу ете қалды, ол неге жорыңыз дегенде Алладан берген білімге деп. Алладан білінген білім ақ болады. Оның ішінде не болады? Оның ішінде көк тұрады мінекей. Көк дегеннің өзі сонда көк тәңіріне табыну деген, көк не ол қуат ерекше. Білімнің қуаты ғой енді. Енді аспанға қарап көк тәңірі деген. Иә, аспанға жоқ, аспанға қарағанда аспанда дұрыс қой. Дана оны Қытайларда, бүкіл әлемдерде соны аспанда біз аспан денелерімен басқарамыз деп сөйлепті ғой. Яғни аспанда тұрған денелер бізді басқарушы деп. Ол Құранда тұр ғой. Біз сендерді басқарамыз, біз сендерді тура жолға саламыз, біз сендерге нәсіп береміз, біз сендерді жаратамыз деген, яғни аспандағы тұрған осы жарық жұлдыздар, осы біздің әулие әмбиелердің тұрған, жанып тұрған ол рухы. Мен мәңгілік мінекей. Ол менің ішінде енді жанда болады, оның ішінде енді барлығы да тұрады да. Әр уақытта барлық белгілері сол менің ішінде тұрады. Енді, бірақ енді, біз аспанда ол әруақ жоқ. Біз аспанда әруақ бар деп айтамыз, әруақ жерде. Жердің бүкіл барлық нәрселерінде әруақ арқылы жүреді. Міне осы жағын біз көрмеймізді. Сосын аспанда жын жоқ қара. Жын қара нәрсенің бәрі жерде. Неге? Қызыл мен қара осы жердің бетіндегі барлық тіршілікті атқарушысы айналып тұрғанда. Бұны енді түсіну оңай емес. Міне көрдің ба, біз енді осыны, егер де мен қазір уақыттарда маған 49 кітап жазасың деді, иманың сағы 9, осы 9 кірпіштен тұрады, мына пирамиданы, мына мұнараны құруға болады деген бір ұғымдар бар. Енді осыларды мен айта бастасам, жүрек, мысалы сенің өзіңде қаншама сен енді өмірді көргенсің, жасың енді 40-тан асты, ақ пен қараны сенді қаратсаң енді халықтың алдында жүрген бір әйтеуір мен деген бір азаматтың бірісің ғой. Бірақ сен соның өзін, мен қазір мен үшін бір қарапайым, сол сөздерді айта бастасам сен түсінбейсің, жүрегің ұйқың келе бастайды, жүрегіңде қасыл ойнай бастайды. Бұл не деген? Сондықтан біз әлі ол дәрежеге жеткен жоқ. Сондықтан біз не істейміз енді? Біз ешқашанда сегізбен де халыққа түсіндіре алмаймыз ақылымызды. Біз сондықтан не істейміз? Қазіргі жағдайда мына түрмедегіге өзің түрменің сөзімен түсіндірмесең түсіндірмесің. Сол сияқты қазір енді біз жындылық сөзбен амал жоқ,
кәдімгі кекештеніп тоқтап сөзімізді жұтып қалып, мен көбінесе сенімен сөйлесіп отырған кезде, қазір сен арқылы мен халыққа түсіндіріп отырмын да, сенімен сөйлесіп отырғанда сенің жүрегіңдегі жағдай маған беріліп отырады да, көп сөздерді мен байқайсың ба, артын жұтып қоямын да, айта алмаймын, айтқыздырмайды, алып тастап отырады да. Мен көп көп мына пенделер келеді, мен өзім айтайын деген әңгімемді айта алмаймын да, ананы үзіп сабады, үзіп сап отырады. Сосын түсінемін, егер оны айтсам, ананың тұрғанда оны қарама қарсы жүрегінде мен оятамын. Сондықтан айтады, маған айтады, абайлап сөйле дейді. А кейбіреулер келеді, кейбіреулер келеді, сосын сұрап аламын, мен мамандығың не деп. Физикпын, математиканы, химикпын, анау деп айта бастайды білім. Сол тілде сөйлеген кезде мен енді Құранның бәрін химияға айналдырып жіберемін да, сол аяқ астынан. Құранның бәрін физикаға айналдырып жіберемін. Ол қана бүкіл дегенің бәрін, соның осының бәрін сіз қаяқтан алып отырсыз дейді да. Бұны сол енді қарап отырсам, мен қазір Құранды қазір метафизика, мынау қазір айтып отыр ғой, ештемеден пайда болады деп. А ештеме дегеннің өзі бастағы сарынұр ғой. Олар айтып отыр да, біз барлық жаратылыс ештемеден пайда болады деп отыр да. Мен айтып отырмын, ол сарын. Сол ештемені басқаруды біздің көрдің бе, мына қарама қарсы ібіліс ой салды, ол да керек қой дүние. Мына мен кеше соны неден YouTube-тан көрдім, маған біреу жіберген екен, орыстың бір ғұламасы, бір жағынан ол енді мына философ, екінші жағынан енді бұл көріпкелі. Сол айтады, мына қазіргі әлемді демондар басқарып тұр, ібіліс басқарып тұр дейді да. Иә, демондар дейді. Ібіліс басқарып тұр дейді. Сол ібілістің дейді, ең басқару оның күші жерден баяғы бағзы заманнан бергі, мына шумерлерден бері, мына нені іздеген Атлантика елі бар деп, солардың бәрін іздеп, сол жер арден шығатын бір қуаттың ошағы болу керек. Сол ошақ арқылы адамдарды басқаруға болады. Сол ошақтың біз сол меңгерсек, асан қайғыда атамыз жер ұйғын іздеген ғой, яғни жер ұйғы деген сөз жер ошақтары. Сөйтіп асан қайғыда атамыз бүкіл қазақ жерін аралап келіп, шиелігіп тоқтаған, сонда қазақ жерінің барлық жерінде жердің ошақтары бар екен, соны айтып кеткен сипаттап. Мына жерде мынандай болады, мына жерде мынандай болады, оның мынандай қарама қарсылығы бар, мына жерде мына мола көбейеді, мына жерде мынандай, сөйтіп барлаған ғой. Сондай 136 жердің басқару ошағы қазақ жерінде бар. Бүкіл сол енді соның дейді, олар айтып отыр, енді ол жағын білмейді, олар айтып, бұның дейді жер ошақтарының ең басқару ақпараттың сол келетін орны, ол Астана дейді. Назарбаев Астана бекер салған жоқ дейді. Сол Астанады дейді енді, пирамида менен байтерек таңдарын енді салғаның өзіне дейді, сол анау әбілістің басқаруына, соныңа жүйені, не отын, ақпарат таратын орын қылу үшін, соны пирамиданы салған дәлдеп отырсында, соны бәрі келетін. Бірақ енді оның бәрін Құдай жасатып отыр ғой, оның енді қарама қарсылығы бар ғой. Оның негізінде оны жақсылыққа пайдаланыңыз ғой. Сендер көрген, жек көрген нәрсенің ішінде жақсылық бар деген. Сол дейді, сөйтсе енді мен барып көрген жоқпын, байтеректе үш бұрыштың үстіне қолдың таңбасын салып қойған екен. Сол Назарбаевтың қолы дейді. Үштігі не? Ол Абайдың бұрышы, ол басқару, бүкіл мына жер бетіндегі тіршілікті үш бұрыш арқылы басқарылады. Төрт бұрыш ол көкпен байланыс. Көрдің бе? Төрт бұрышты Алла тағала еркектерге берген, үш бұрышты шаш қимасы әйелдерге берген. Жер бесінің тіршілігін негізі әйелдер арқылы басқарылады. Әйел қуат арқылы, жан арқылы. Ал енді мынау төрт бұрыш ол енді жетілген, дамыған ұрықпен байланысты. Ұрық арқылы ол енді көк арқылы еркектермен бүкіл ненің. Соны енді айтқан, соны жаңағы тартионный энергия дейді ғой. Соны олар енді мына айтады, тартионның енің екі түрлі бағыт бар дейді. Солға қарай бағыт бар дейді, онан дейді өсіп өніп көбейіп бәрі сонан пайда болады да дейді. Оңға қарай мына айтады ғой, солға кеттім дейді, леви барын орыстары бар ғой, өсіп өніп көбейіп сол бағытпен байланысты болады да. Ал енді бүкіл мына соның кең, мына оны ұлғайту, оны дамыту, яғни инновация, ол оң бағытпен байланысты деп. Яғни ол ұрықпен байланысты, еркектермен байланысты, сол жанмен байланысты.